ғалымдар ғаламдық жылынудың салдарынан әлем экономикасы 3 триллион доллар жоғалтуы мүмкін деп бағалады. Science журналы El Niño деп аталған табиғи құбылыс туралы жаңа зерттеу жариялады. Ол алдағы 3 айдың ішінде басталуы мүмкін екен салдарынан Еуропадағы ауа температурасы 50 градусқа дейін көтерілуі ықтимал дейді метеорологтар. El Niño тынық мұхитының экваторлы бөлігінде де су температурасының күрт жылынуынан болатын табиғи құбылыс. Соңғы рет 1990 жылдары болған El Niño құбылысынан жаһан экономикасы 5,7 триллион доллар жоғалтыпты. Кей елдерде жалпы ішкі өнім 10%-ға дейін түскен. Бүкіләлемдік метеорологиялық ұйым 1 наурыз күні жасаған мәлімдемесінде El Niño құбылысы бір жылға созылып, La Niña деп аталатын салқын температурамен алмасады деп жариялаған болатын.